ветрянка не ем-шара жасайтын дәрігерлер демалыста бір кеңес беріңізші, өтініш дейді. Оның алдында тағы сұрағы болған, баламда температура 7-ші күн, денесі бөртіп кетті, не істеймін дейді. Мұндай кезде біз қобал жейміз, түсінбейміз, яғни ветрянка болған кезде мына бөрткен бөртпелер ісініп, кішкене пузырик сияқты болады, осылар қышуы мүмкін. Сол кезде бала қасып, инфекция жұқтырса, ол ары қарай іріңді жараға айналып асқынуы мүмкін. Сондықтан балаңыздың тырнағын қысқартып, баланың қолын жиі жуып тұрамыз. Сонымен қатар жедел түрде жаңағы бөртпелердің бәрін біз зеленкамен, яғни бетін жағып шығамыз. Сосын баланың температурасы 37, 37,5, 38, бірақ балаңыз ойнап жүр, күліп жүр, тамағын ішіп жатыр, суын ішіп жатыр, бас тартып жатқан жоқ, мультигін қарап отыр, сөйлесіп отыр. Ондай кезде біз балаға көп мөлшерде сұйықтық береміз, сорпалар береміз, көкөністер береміз, сонымен қатар жемістер, яғни лимоннан әртүрлі сироптар, морстар, малина, сол секілді көп мөлшерде біз балаға сұйықтық беруіміз керек. Сонымен қатар, егер 37-37,5 бала өзін жақсы сезінсе, 38-де ешқандай уайымдамаңыз, баланың иммунитеті күресіп жатыр, осы вирусқа қарсы антиденелер жасап шығарып жатыр. Яғни осы антиденелер жасап шығарғаннан кейін ұзақ мөлшерде 5-6 жыл және одан көп мөлшерде бұл антиденелер балаға көмектеседі. Яғни ағзасын қоршаған ортадағы вирустардан, бактериялардан көмектеседі осы иммунитет. Сондықтан, егер балаңыз өзін қалыпты сезініп жатса, температурасын жаңағыдай сұйықтық беру арқылы, яғни физикалық методтермен, яғни жылысумен сүрту арқылы бассаңыз болады. Ал егер балам кішкене бас ауырып жатыр, тұрмай жатыр десеңіз, парацетамол, жаңағыдай менің оның алдында видеоларда айтып өткем, өзі температураның екі түрі бар, соған байланысты, яғни баланың температурасын түсіресіз. Сонымен қатар ешқашан уайымдамаңыз, ең бастысы медбикемен, дәрігеріңізбен хабарласып, яғни анықтамасын ашып қойыңыз, мектепке, балабақшаға баратын болса. Ал егер балаңыз жатыр, басын көтермей жатыр, тамақ, су, ештеме ішпейді, ондай кезде жедел түрде жедел жәрдем шақыру керек. Себебі кейбір балалардың иммунитеті төмен болса, қатты асқынулар болуы мүмкін бұл ауру кезінде де. Бірақ ол өте аз кездеседі, көбінесе қалыпты жағдайда күліп, ойнап, үсті зеленка, яғни болып, осылай бала сауығып кетеді. Ауырмаңыздар, сіздермен